Ал Қызылорда облысында ашылғанына 7 жыл болған мектептің спорт залы мен акт залы әлден апатты күйге түскен. Ал ата-аналар сапасы салынған мектеп балаларымыздың өміріне қауіп төндіре ме деп алаңдайтындарын жеткізді. Шиел ауданындағы нөмір 244-ші мектеп 640 оқушы арналып 2009 жылы пайдалануға берілген еді. Миллиондар жұмсалып, іргетасы қаланған білім ұясының бүгінде спорт залы мен акт залының қабырғалары опырылып жатыр. Сондықтан мектептегі бұл бөлмелерді мамандар адам өміріне қауіпті деп қорытынды шығарған. Ал ата-аналар жағы бұл жағдай ғимараттың сапасы салынуынан болды дейді. Басқа жаққа көшіріп не қылама, енді оны жұмыс жасау керек. Қайда енді? Жоғары жақта отырғандар бірдеңе жасайма білмеймін, оны көріп біліп отырып қалай енді қауіптенеміз балдарымыздан. Оқып отыр, бір емес екі баламыз оқиды. Ал қызметіне жақында орналасқан аудандық білім бөлімінің басшысы нысанның сапасы салынғанын мойындайды. Алайда ол қабырғалары құлаға отырған мектеп бөлмелеріне биыл жөндеу жүргізілмейді деп кесіп айтты. Жаңағы 244-ші мектептің Г-блогы, асханасы, спорт залы барлығына сметалық құжаттар жасалды қазіргі уақытта. Енді соған аудандық бюджеттен ақша сұрауға неден мынау бюджет жоспарлау бөліміне өтінім тастадық. Алдағы уақытта барлығын қарап комиссиямен ақша бөледі. Бөлім басшысының сөзіне сенсек, мәселенің шешілуі алдағы уақыттың еншісінде. Ал балаларының өміріне алаңдаған ата-аналар тиісті жұмыстар жуық арада атқарылса дейді. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, информбюро, Қызылорда облысы.